Күнүңүздөр, шалпалы караушылар, эфирде Карашай Ширкеш Өкмөт телерадиокомпаниянын Ногай бөлүгү. Берим соң хабарларды. Эртең 42 айынын бири балаларыбыз мектептерге бараяклар. Ногай районунун мектептери жаңы окуу жылга азыр болуп турлар. Биздин корреспондент Фарида Сидахметова Адыл Халк аулунун орто мектебинде болуп келди. Быйыл балалар мектептерді қайтып оқияқлары әлді белгісіз болып тұрған заманда да районның мектептері яңа оқу елда балаларды таза меканларда елғар үшін бәрі күшілерін салып қолғы еткенлер. Әлібек Уракчиев атлы Әділхалық ауыл мектебінің директоры Светлана Хасанна Зетләу жұватың айтуына көрі, озған оқу елі еңілі болмаса да мектептің оқушылары бек икон игі тамамлар көрсеткенлер. Былтырғы оқу еліміз әшемінен маразван ковидпен біраз қиландық. Бірінші болған оны дей бір кереде оман көтерер асқа жоқ біз оны затпан оқытушыларды, балаларды, аналарды көтересте қиланды. Көтересі де. Ну, задет біз құлық өттілер, еттілер. Ақыл білім аляқ бала старатсы етсе көтересте етік. Ну, соңысы, еліміздің соңы ару құттылды деп айтпа оляқ. Балаларымыз экзаменлер бердилер. 11-ші класстың оқушылары 6 бала құтылған, 4-теуі бюджетке түстілер. Бюджет организаторлары ару балалар алдылар. 2 медалистіміз бар еді. Уракчиева Расулина, Манбаташова Фатима, Бекикон жетімсілерін көрсеттілер. 99 балл алды химиядан Расулина. 94 балл алды русский языктен. Биологиядан 86 балл алды ару. Сөйтіп те Фатимачкамыз да Баташова ода ару курсты білімлерін английский берді 86 балл алды. Так, русский языктен де 91 балл алды. Өшім өзлерін медальлерін, қызыл аттестатларын ару білдірділер, өзлерін білімлерін көрсеттілер. Біз оңаға саулаймыз да оқландық. Ауылымыз солай белгілеттік соңа, білдіңдік. Әлі де сыр иесі мен қоқыған коридорлар мен кабинетлер. Бірер ерлерді шымылдықларды ілінгені еоқлар. Ама мектеп өзінің оқушыларын ақ ерекпін сақлайды. Бұйыл басаңыз шықасларға да келек балаларын сағыны өскін. Нагайский район администрациясы бек ярдамласты бізге. Сыр алдық, керек ремонтты еттік. Яңы свежий покраска еттік балалар таза мектепке кесіндер деп. Зал Боевой Славыйымыз бар, сонда үш яңы стенд еттік. Біз міне 75 ел қауықтылғанға, сонаға өзіміздің неде военный заводта қолға өткен қысқа аяқтыларды сонда көрістік. Міне әрбір орамға біреудің аты берілген, со кімді, не зат үшін берілген, со орамға, со адам аты деп. Сонаға да бір стенд еттік. Енді Герой Советского Союзаға, соларға белгіленген бір стенд еттік. Қалымыза Кумықовты да онда көргістік. Қырымхан Мейжеватты көргістік. Школдың фундаментіне ремонт етпеге сөз бергендер, сона зауқалым тұрамыз. Надеемся, соқылықларды міне құтылмаға керекпіз. Балалар кейгеш кірім, балалар ару, таза, ярасық мектепке кіргендей. Мені бұйыл неші яңы бала, мені бірінші нөлевой класқа неғадыр бала келік сізге? Басылыңыш класқа 14 бала келік, бірінші класқа 19 бала келік. Ару. Елбетті бірден бәрі етіспеуліклерді де тайдырма қиын. Әділхалық ауыл мектебінің спортзалы Адығихабыл Емноғай районында ең икон деп саналады. Мұнда түрлі сынаслар ие озғарладылар. Ама бұйыл мұнда ремонт әлді етілмеген мектептің терезелері де ескі. Ама ең икон ес меканның фундаментінде етілмеге керек. Қыс-қыс оқылар басланғанша, бұл құлықлар соңына еткерілмеге керекілер. Фарида Сидахметова, Руслан Харченко, соң хабарлар. Ногай районының білім беру бөлігінің басшысы Гүлнара Мұратбина Еслемесова бары районның яшаушыларын яңғы оқу елінің басылануымен құтылайды. Келі атырған яңғы оқу еліна саулай коллегаларымға, педагогларға, садиклерді де, школарда юрайман
саулықлар болсын, үйдегілерді өзлерінде вниманием отделет етпей, соларманда өзін балаларында матпасынар. Ну, балаларман құлғыт пейді терпение им болсын, не Алла Ярасуалы. Балаларымызға да тыншылық болсын, аманшылық болсын, бар, бар үйгөді қиындық кірмесін, на маразды кетсін бізден. Со родителерге юрайман, мне балаларын кім етіп көреділерді? Біреу врач, біреу учитель, біреу строитель болып көреді. Со мұрадылары толсын, не Алла. Гүлнара Мұратбиевна Еслемесоваман толы хабарласуды білдіру бөлігінен сын қарама болас. Сөйлеу болса бағалы қараушылар ертең күнәлі ақында білдіру. Бұн тамбыз айының 31-де Қараша Черкес Республикасында күн ашық, Черкес қаласында кеше 18-20 градус, күндіз 30-ға дейін ыссы болақ. Ноғай районда кеше 17-19 градус, күндіз ауадың ыссылығы 29-31-ге дейін. Көп болмай бізім республикамызда Мүлет үслері бойынша Федералық агентствасының М. Ломоносов атылы Москвадың өкіметлік университетінің біргелес оқу семинары озды. Оның қолға ақына бізге Ноғай Дауысы республикалық газетасының бас редактор директоры Алтынай Атуа хабарлайды. Бек икон манелі құлық болды. Ол конференция үшкін болды. Бек сау осынар, со конференцияда ұйғынлан адемлер. Ол бізім мне министерствамыз по делам национальности, массовым коммуникациям и печати, солар бізім правительство. Бек білімлі, бек өзім құлығын білетан әдімдер кеділер. Ол Московский государственный университет имени Ломоносова солардың преподавателер, солар келіп, бізге сол үш күн арасында лекциялар оқыды. Журналистлер, государственный служащийлар, солар қатынасқанлар, районнардан көп адемлер, әрбір районнан қатынасты. Міне, бізім газеттен екі адем, Мамбетекейден де екі адем қатынастылар. Бек керекли, міне, сорауларман байланысылы адемлер қатынасқан. Сөйлегі заманда бек икон мәне беріледі, міне, өзіңіз білесіз, мүлет арасында айқасуларға. Ем мене со лекцияларымыз соға, ене со затқа неткен соны бізге айтатан едлер. Ол бетінде бек бізде, мене мында, Кавказда, мүлетлер бек көп, ем айқасуларда бек көп оларын араларында. Ем сол национальный политика нақында со лекциялар болды. Соңында, лекцияларының соңында бізге көтерімізге сертификат берділер, о бек икон қағыт, бек икон мүйіз бізге сол лекцияларды оқыған, отырған, тыңнаған адамдарға. Мен бек разымын, сонда барып, сонда мен қатысқаным үшін. Еркен Шахар поселағының яшаушысы Зухра Джентимирова екі қолы, екі алтын деп айтырлатаған қысқа аяқтыларын бірі. Өнерлі қатын мен Рабиат Кокова танысты. Ярасықты ендіруші дейділер халықта Зухра Джентимировадай қолы ұста адамға. Үш елден бербетін ясқысқа яқылы көңіліне, әмкейфіне яқын болған іспен кәрлейді. Өнершілі қатын изалоннан ақыр түрлі икон, бейік шешекейлер, әмгүллер ясайды. Бұ құлықты тапшыруға шыдамлық керек, әм әрлеген ісіңді сүймеге керек дейді Зухра. 2016 жылда Ставропольда больницада ятқаным. Маразым икон, заман көп, құлық йоқ, и зат етесін интернет. Анда қарай-қарай келіп бір икон қара шешекелі көрдім. Ойландым заттан етілгенде екен ау. Аңладым, науы қол құлық. Қызықсынып заттан етілгенде, қайтып етілгенде, YouTube-тан мастер-классыла қарап, соныва үйреніп басладым. Материал копты коп йоқ. Коп адам йоқ етілген, материалға спрос та йоқ. Соныва материал да черкесский да аз. Москвадан заказывать етіп басладым. Бүгінгі дәрі Москвадан заказывать етіме материал. Сүйгін ісімен Зухра көпсінші үй үслерін бітіріп, балалар ұйқыға кетсе кешелеп кәрлейді. Әлі бірерді
қалай таң атқанды білмей қаламын, дейді ол. Заман кеште балла оқылайды, бұған құлығын таусасын, сауытын асын нен таусады, тынышымға ұлтырып құлығын өтеме. Байым айтатан, кеште ұқылата, біраз солыта, десе айтаман, нау мен солуым, мен шешеке етіп солуыма. Телевизор құлығы айтып тұрады, постоянно телевизорге қарамайма, просто бір зат сөйлеп тұрса, как бір адам қатымда болғандай көреме, на шешекеге есім кететті, сонба солуыма. Бір заманға қарасаң, таң атқанына да қарайма. Шешеке етпеге қолыңы құлығын сүймеге керек, шыдамлық керек. Бүгінгі күнде Зухра Джентимирова сұлып иған ұстасы деп танылған. Оның шешекейлерін тек Ресейде туыл, басқа тыс өкметлердің әдемлері де көз салып аладылар. Айтпаға Зухра мүлеті бойынша қарашай. Бақты еллары оны Ноғай еліне әкелген. Бірінші еллада біраз қиын ет, басқа юрт, басқа милет. Өзімі үчкекенім не сүйетенма. Қарадаш қауымы сағына таным. Байым тыйыншылы, қайнынам тыйыншылы. Соныба нете-нете яшай-яшай үрелдім. Байым ба ару яшай біз. Үш бала. Милет ару милет, тынш милет. Сүйеме милет не, баламы милеті. Қадарда ару боса, икон боса, сүйеме. Зухра Джентимирова эмоның көз тоймас шешекейлер ақында беруді бізім келейік көрсетулерді қарама болас. Рабят Кокова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Адылхал қауылының яңғы маданият үйі өзінің ашылуын сақылайды. Толы хабар бізім корреспондент Фарида Сейдахметова репортажында. Адылхал ауылының яңы маданият үйі әлі Навруз айының ызында ашылмаға кереді. Ама пандемия бізім көп затларымызды артқа таслады. Еміні бүгінгі күнлерді маданият үйі өзінің бірінші қараушыларын, тыңлаушыларын, құлықшыларын, балаларды ем ясы көнлерді сақлайды. Сосы яңы маданият үйін әділхалық ауылының яшаушылары 20 ел сақлап тұрғанлар. Язылықтың басында мұнда саулай құлқылар етіліп, әні міні яңы мекан ашылаяқ деп тұрғанда, коронавирустың қазасыман бұ құлық қалды. Сосы айлардың үшінде бірнеші етіспеуліклерді шыққанлар. Әділхалық ауылының администрация башысы Каплан Кереетовтың айтуына көрі, мұна күнлерді Ноғай районының башысы Мұрат Хапиштов республикадың маданият министрімен еолығып, сосы етіспеуліклерді тайдырғандай амалылар үзілемей керек. Фарида Сидахметова, Руслан Харченко, соң хабарлар. Балы қараушылар білдіру бөлігі осы өз қолығын бітірді. Тек сіз экранларын алдынан кетпеге асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бартырайық. Мен болсам сізден келей күмәдей мағымын ұсамын. Яқшылықпан қалыңыз.